құрметті мерейтой иесі, құрметті мерейтой иесінің әріптестері, туған туысқандары және оқырмандары, мен бұл жерде екі миссиямен келіп отырмын. Бірінші ресми түрде Әл-Фараби атындағы қазақ ұлттық университетінің ректордың және деканның құттықтаулары бар, соны табыстай және өзімнің бір әлекең туралы кішкентай бір тәкең сияқты бір жылы сөздері бар, соны айтып беруге тырысайын. Біріншіден енді әрине ресми құттықтаудан бастай, оның бәрін оқып жатпайын, тек қана бір-екі сөздерін айтып берейін. Құрметті Әлімғазы Дәулетханұлы, сізді 75 жасқа толған мерейтойыңызбен Әл-Фараби атындағы қазақ ұлттық университетінің және тарих, археология және этнология факультетінің ұжымы атынан шын жүректен құттықтаймыз. Бұл мерейлі жасқа ұлағатты ұстаз тарих ғылымдарының білім беру жүйесінің дамуына елеулі еңбек сіңірген танымал ғалым, батыл, қайсар, отансүйгіш азамат ретінде абыроймен және ерекше құрметпен жетіп отырсыз. Енді осы ішіндегі әлекеңнің бір тарихи болмысын көрсететін бір екі атасқа ғана тоқтап кетейін. Қиындыққа тола еңбек жолыңыз, қазіргі күні жетіп отырған абыроймен шыққан биігіңіз, бойыңыздағы қажыр қайрат пен терең білімнің табанды еңбектің жемісі екені сөзсіз. Әрине, әрбір адамның өзіне тән ғұмыр жолы, тіршілік баяны бар. Бірақ жанқиярлық еңбек, көрген бейнет, тапқан зейнет, алған асу, жеткен биік әркімнің өмірінде әрқилы болатыны және белгілі. Оны сұрт көз өздерінше бағалап та жатады. Сондағы жалпының іздейтіні біреу, ол кісілік келбет, азаматтық тұлға. Оған дәл осындай, сіз тәрізді адами асқақ қасиетті ту етіп, жеткен де бар, жетпеген де бар. Алдағы уақытта да ұлы дала елінің кемел келешегіне бағытталған ізгі бастамаларыңыз толайым табыстарға толы болсын. Құрметті Әлімғазы Дәулетханұлы, сізді 75 жасқа 75 жылдық мерейтойыңызбен тағы құттықтай отырып, өзіңізге зор денсаулық, мол бақыт, шығармашылық, табыстар, отбасының амандығын тілейміз. Ізгі тілекпен тарих, археология және этнология факультетінің деканы Ноғайбаева қол қойылған мөрі басылған. Және ректордың жеке сыйы бар. Біздің қазіргі келген, шеттен келген сонау ана президенттері болсын, басқа-басқа барлық қонақтарға беретін бір керемет сыйы, ол Әл-Фарабидің осындай кілемшесі, арнайы болған. Осыны біз Әл-Қазы Дәулетхан деген тарихшының қандай тұлға екендігін көз жеткеннен кейін ректор осыны өз атынан беріп жіберді. Осы адреспенен кілемшені қабыл алсаңыз. Енді уақыттарыңыз болса, бір 5 минут қана әлекең туралы өзі құттықтауымды айтайын, жеке пікірімді. Мен әлекеңді көп білмеуші едім. 2015 жылы ана суреттерді жақ көріп отырсыздар, Шымкент қаласында қазақ ханының 520 жылдық мерейтойына арналған ғылыми конференция болды. Сонда біз 2-3 күн бірге жүрдік. Және ұйымдастырушылар екеумізді бір көрші қойған екен. Сол 2-3 күнде тек қана мен әлекеңді тыңдамайын болдым. Әлекең тыңдамын, бүкіл өмір баяны сондай ойлаппын, осындай адам бір әлі бар екен ғой деді. Сөйтсе біз бала кезде оқып жүрдің, одан кейін кеше неде мектепте де оқыдық. Батыр адамдар бәрі одан кетіп қалған екен. Кімдер батыр адамдар, батырлар қуғынға түскен, олар кеше революционерлер. Ленин бастап Сталинді баяғы түрмеде болғанда кеше білгеніміз ол алаштың қайраткерлері. Одан кейін батырлар жоқ сияқты болып көрінетін. Мемлекеттің биліктен қуғынға түскен, түрмеге түсіп, қойып алған, бәрекет болған шығарсақ, әлекеңді көріп, мен нағыз тірі батыр тұлғаны сезіндім. Жаңа айтып отыр ғой, екі империяда да қысым көрген, шекараны бұзып өткенде. Сонда бар болған 30-ға толмаған бір 24-25-26-тағы жігіт екен. Кейіннен көзі отырып, мына қабекең айтады, аға сіз неге қазіргі кезде романдар жоқ? Бұрын ғой, совет дәуірінде романдар көп болатын. Қазір әңгімелер әдебиетте көбейіп кеттілер. Сонда қабердің қазір әдеби типаж жоқ дейді.
бір үлгі тұратындай. Мен қарап отырмын қазір журналистер де болар, әлі де осы талай айтам. Біздің арамызда қазір жүзесің бар ғой рухани жаңғыруда. Сондайлардың қатарында міне нағыз бүкіл туымыздан бүкіл ғұмыр бойы тек қана ұлттық мүддені бірінші орынға қойып жан тәні мен қалпына азат еткен тұлғалары көп болса соның ішіндегі бірегейі деп айтар едім осы әлекең. Ар жақта бұл ана жақта болсын, мына жақта да болсын, тіл дін мәселесінде ол ешкімнен бет қайтпайды. Жаңа тәкең айтып кетті, өзінің тырнақшаның ішіндегі інілерін талай оқытып тасалқан қылған. Жаңағы Мұхтархан деген ісін, одан кейін Ілебайға байланысты мәселелерін оқығанда таң қалдым. Ондайлар бізде көп емес. Бізде көп жағдайда сыйластық бірінші орынға шығып келеді, кей жағдайда жершілдік бірінші орынға шығып келеді да біліп тұрып шындық айта алмайды. Ал әлекең болса, соны біліп тұрып бұларда шындық бірінші орында болып, және жай өзін емес қарапайым тілмен баспасөзге айтып жазып жүрген сөз ол мыңдаған жылдар бойы қалды, тасқа басылып қалды. Міне осы жағына келгенде қазіргі заманның нағыз батыры. Ал екінші жағын айтайын, біз енді мен бір екі жерде конференцияда айтқанмын, Қазақстан жеріндегі мемлекеттілік тарихына байланысты. Қазақ хандығы құрылғанға дейін Қазақстан жерінде 21 мемлекет болған екен, үлкені кішілі. Соның бірталайы жазылды, бірақ бірнеше жазылмай қалды. Қазақ авторлар, өзіміз отандық авторлардан ғұндар мемлекеті және түркеш соңғы бір шыққанда қабықтардан қорғады, монография шықты, сатайсыздық деген тарихшымыз. Бұдан жоғыт міне түркеш мемлекеттің тарихын отандық қазіргі тарихнамада жазып берген, оны зерттеп берген және осы әлімғазы ағамыз. Былайша айтқанда түркеш мемлекеттің тарихында тарихнаманың көш басшысы болып тұр. Міне аға енді бұдайда басқа да аударма, басқа да салалары көп шығар, бірақ мен тарих жағын айтып отырмын. Енді айтарым әлеке, дағына бір туыстығымыз бар екен, бір әңгімесін айтып қалып едім. Деді Шымкентте оқып жүріп, әңгімесі бәрінде болғаннан кейін қалай үйлендіңіз деді. Паспорты жоқ, ол да өзі бір әңгімелері көп. Сөйтсе біздің ауыл жақтың қызын алған екен, сосын ойбай жезде болдыңыз ғой деді. Енді оны ажан айтып қояйық қой, сол жерге екеуміз міне қалған мына ұл балдарды, немерелерді тәрбиелеп, Құдайдың берген жасы бар ғой. Қазір енді 80-нен кейін нағыз кәрілік деп басталады дейді, нағыз өмір. Ал оған дейін адам өзі қалыптасады. Сен сізге әлі болса 5 жыл бар екен, 80-ге дейін ары қарай енді нағыз демалатын, нағыз жұмыс істейтін жасқа келіп отырсыз. Ары қарай енді тілегіміз ғұмырыңыз ұзақ болсын, деніңіз сау болсын, сіздің мына болмысыңыз біздің қалың қазақ елінің жастарына үлгі бола берсін. Рахмет. Рахмет сізге. Келесі құттықтау сөз Әл-Фараби атындағы ұлттық университетінің шығыстану факультетінен құттықтау сөзді мына кім Нәбижан ағамыз келіп отыр, тағы тарихының докторы, профессор, бірақ сол факультеттің атынан PhD доктор Абдырақым Нұрқалық деген азамат осында келіп отыр. Трибуна сіздерде. Әр адамның өзіне тән ғұмыр жолы тіршілік баяны болады. Сіздің өмір жолыңызға қарап отырсақ, шынымен де сондай бір жанкешті үлкен рухтағы үлкен алым екенімізді байқаймыз. Құрметпен Әл-Фараби атындағы қазақ ұлттық университеті шығыстану факультетінің деканы Ықтияр Молдатөрі. Мен жаңағы шығыстану факультетінде Қытай әдебиетінен сабақ беремін. Осы енді басқаны айтпайын, Либайға байланысты. Либайдың аты аталған кезде еріксіз Әлімғазыға еске түседі. Шынымен де енді Әлімғазыға мынау отырған ағаларымызды, бүкіл қауымды көріп отырмыз. Сондай бір үлкен ыстық жүрекпен, сондай бір үлкен махаббатпен, сондай бір ақ тілектер ақтарылып жатыр. Бұл жерде шынымен де байқап отырмыз. Шынымен де енді Әлімғазы ағамыз үлкен батыр. Жаңағы білесіздер, үлкен Либайдың қазақ болғанына байланысты мақалалар қазақ әдебиетінің арт жағынан басылған кезде төңірек өзіміздің студенттер, құрбылар сұрай бастады. Сол кезде енді біз аузымыз болып, былай енді танымал болмағаннан кейін, оның үстіне тарихты жақсы білмегеннен кейін тек солай барақта жүрген сөйтіп буылып жүрдік. Шынымен де бір күн шыққандай болып, не істейміз деп сондай бір тығырықтан шығарып еді Әлімғазы ағамыз. Жасадашты газетінің ең алғаш сол жаңағы қарсы Либайдың Қытай екені туралы анық мақала жазған кезде бәріміз шынымен де сондай студенттерімізбен қуанып
сондай бір талқылап жаңа газеттеге отырып бір мәре сәре болып шындыққа көзімізді солай жеткізіп, енді мен айтайын деген баяндамда бір осы Қытай әдебиетіне сабақ бергенде Чанбаңду деген соңғы кезде шыққан Қытай әдебиетінің үлкен том кітабы бар. Сонда айтады, Бибайды жаңағы Орта Азияда туылған деп екі үш жер айтты, Отырар қаласы, жаңағы Шудың бойы, сосын жаңағы Қырғызстанда тоқыма қоңыр айтады, үш жер, ол жерде нақтылы не жоқ. Бірақ енді сол жерде айтады, сол кезде дейді қытайша мәтінде, біз енді күнде қытайшадан тікелей жүгіреміз ғой сабақ, сол кезде айтылып жатыр, осы жаңағы Орта Азиядағы суял тікелей жаңағы Таң династиясына тиесілі болады, яғни Таң династиясының басқаруындағы жер еді деп Чанбаңду солай жазады. Қазір қолымда мен ол кітап бар, сол машинада тұр. Және жаңағы Либайдың сол жерде туылғанын ол кісі ашықтап жазады. Бұл жерде екі түрлі мәлімет береді, әкесі саудагер еді, саудамен кетті дейді, енді бірде жаңағы жер аударған қылмыскер еді деп жазады, таза қытайшада. А бірақ оның арғы әкесін жаңағы Гансу провинциясынан еді деп, арғы әкесін ары қарай Ликіні Жансу провинциясының тумасы деп жазады ол кітапта. Енді осы жерде жаңағы мен айтайын дегенім, кәдімгі сонда бағанадағыларымыз керемет айтып жатыр, Қытайдың ар жағында үлкен сондай ойлар тұр, шынымен де жаңағы Қытайдың кез келген ақындарын, тұлғаларын қазақыландыра берсек, онда шынымен де ертең жердің иесі болу бізге қиын болып қалады. Осы мәселеде Чанбаңду сияқты ғалымдардың үлкен жаңағы ойына көлденең кедергілер қойған әлім қазақ ағамыздың жасына жас қосыла берсін, жасыңыз ұзақ болсын. Рахмет, уақытыңызды алдым.